Әлияның нағашысы Әбубәкір Ленинградқа жұмыс бабымен көшіп келгеннен кейін Әлияны осы интернатқа тапсырды. Неліктен, қандай себеппен, мәжбүр болды ма, әлде белгілі бір басқа себептер болды ма? Ол жағы да әлі де белгісіз. Оның өзінде семьясы болды. Так? Бірінші. Бәрі бір бомбтейде тұрды. Әшей сөз ғой. Дедомға тапсырған жоқ. Ол былай болды. Қос қыз Сапура деп отырмын ғой. Сапура бар, сосын Әлия. Сапура пайда 25 мың, ода 25. Енді қатарадан өзің білесің, екі қыз бала, екі сүй салмады. Соң көбінесе жаңағыдай осы екеуінің арада жаңа анамынау айқай болады жаңа шамалап төбелесіп қала ма, бірақ көбінесе Сапура таяқ жейді. Көбінесе енді анау марқұм бостау болды енді Сапура апай. Мына Әлия апай, содан не керек, бұны жаңа ақылдасып өз әкеммен шешем. Әсіресе әкем жаңағы сол кімді Сапураны детдомға беретін болды. Сонда қара жаңағы Әлия апай, жоқ, бұл детдомға сен оны берме, берсең жоқ құрсын, мені бер. Сапура арам қатады ол детдомнан. Мен өзім нан тауы жеймін деп жаңағы. Оны детдом емес, школа интернат берген. Көбінесе күн жаны сол неде болады, учебный заведение болады, бірақ кешкісін жаңағы мында аға жеңгесіне келіп отырады. Сапура бір екі рет барады, аңырақ айтады жылап. Ол үшін енді өліп кеткен кісі оны жамандауға да болмайды, енді ол қолынан іс келмейтін болды. А Әлия апай бәрін мұз қылады. Айтуы маған оны айта алмай, мақтайды, машқара мақтайды.